Menge tas gen digi bir belesi bitiger mantan sanıcı da osu istedin iki sıllaka ağuhon bir sıllanara tür bolar buldaydı buyu. Bu sottu bir yere gitten usaldan çattara, usaldan tan komoldu bu boyunlar. Onu herge çugastağı ulustartan emeye mustanlar. Konağırdağı Sergey Степанович Василия Парагонская атынан билигин сүгер оскола урукута кыхыл кырдал оскола тыга мустандар. Ол осколаттан бу маңы хылы хатыг келеннер. Бу беректен аға дойду улу сәри дегер аттамыд бәле хилдері болар. Тыңчы тоғы сүйстерден кыхылдаққа бу мантан барбыттар ебит саны елбек комурга. Сәтті хүз, хәтті хүз чекке кихи барбыт ебит. Ийеген бу олоқтақтар ахталларынан ол қонағыр сколататтан бу маңы хылы олоқ нахал бақтығы барбыта геннер тын урупку. Кеме агындыктарны харасканнар кепсиндер кеп жастар бит. Бу манна сутту берегер Ермантов кен бир укут кен бидеби. Онны келдендер же ким үрөндөн тойгунан ким итан ким улдан деп курдук же беректен арык буттар эбит. Самый вот так кыргызга арга фронту бар буттар. Эгүстере эргилдибе тактыраген акталдар. Эни бийлер. Степанов терген, Степанов Gavril Alekseyevich diyen, Sipanov Popi Alekseyevich diyen İni biler bu birekten emir türden iki hıllakı var bütler ebit. Onu eti kırca astar aktallarından bollana kendileri ağalara kiren atar bu ebit. Oğanyar oğullarına tarargar. Oluq ımır dağın matağa diyenler Elena Diakana vaxtlar. Oğanyar iki oğullan tarımban Oluq qara uutun toqpata diyenler naha soq bütler ebitse. Onu akasivaytısı bulan hayab. Ol oğalatlar ekken Ergilden seri kendikten ikken tebisten ergilden gelenler darkılağı görse bir bitti. Seriden ikken tınnağı ergilden geldikler onu canlar bana diller, doğ diller. O lehin dağını bu oğuları tenden gelenlerin bile süreğinden seren gene ulağandı gayman matağa bitkiyenler ahtallar. O kurdu ondan tühele yıllar ağaların, ubaydların, bıratların, aymakların Sotto siriger bu ulu serini ulu seri tarihan aspatak uyala gen soq ete. Aha qas bibdi yoltan aga da ütmükken müskür ulu serige çubas kihilere bar bita onda tın üstler dergin nebedak bulmaqtır ödi. Onda kirleri çeste emit bu. İki tanıca on sette hallaqa bu ulaqan barı hette on bes yılgır anan mamit Лохта администрация, сотту лохта администрация жахалтабыт бахалга Иванов Василий Иннокентьевич көгөлән мандык менге тас кимнер аттыры үйлер үйе хастыкары өйдө бүлгө болдун үтчат жон маны көрө истер күндөр көрө биле хыркындар ген кумандык белия туруптар бита ол бу үтүк сирге биге келен турап бит Ахтара үйлер келене ычат ычаттар эге бүгүн манна сотту сирген отугар келен турагат биге билген келен турабыт биге би дойдулап бут таланда бейет бедан общественный деятел Сергей Степанович Васильев атын биге соттулар биге Сергей биттен кенине убастан ытыктан аттыйбын Сергей бахалаяп Übüleyde 100 yılın tolu tugar iki tühünce hette hıllakka nehiliyek ıççatın kökule ehninen bu iskiviyek tutuldu bu da. Ondan iki tühünce 10 sette hıllakka bayet 110 sahıgar bu iskiviyek sanardılan. Kini samay billiylek adırbıt üyelek ıtık ilmin ayımnetinan bu kompozisiye turorullu bu da sanardılan.
Рәбит дөйді түгәрі, үлескен ер сүріктәм, әлінелер үрістәх, саңа кәмісқолыда аяқ сайдар, саңа сағақтары арияр. Бүгін соту ортас қолыдығар ұрақтан шығастан кәлбеті өлістәрі үйірі көті көрсөбет. Серкене кине болан барагын түпсүн баягантай улустар калбаган тарыптан алдан тартып яна аттамыт ус алдан улуга алактан мыда бите үһү. Өрүн илгене деледен үнөр чаты бийикте. Ураңгы жоры болан мыттары нуган келби сирби улу хара дойду да ыдык сирби ус алдан. Әлле кара бегале сага жанын өн санадын туппот үйлери өтө көрбөт. Лүгөй төнсө жанна кетерине рактаганы эле бейдинен көрсөбөт. Sehen etçik etken beri öktek, mayalatta ver kari bağıştık. 9-10-9 olan kağıt uduyen eşke evit, uraqı ucurdura boğulubur. Ürdüne ürünçü çağı gülüppedek, anına sürküde gayar badak. İliyle boğada, adakta bığıya, mayalatta ver kari, küste huyba, mas mekhaile alpan atlara, son soraktara bugün geçiyen kellaha. Ülker adülü üyünler ütüyken bu kristak, kriyeka büttörüp bordak, köksugun maranlak, kendilemen kadulak. Сиркене кене болан сиреге олық сүйбут, сүгіннан соқты сиреген болы. Бар жанын төмені чаттының ғатшылан дөйдіту сұрағатта олады бұл. Сотту қаны мәсен бар жанын тұтты бұлын ұлын ұлын. Күн бүгіні кәттері осын ұма қосырыттаға, үйеңі кәрсәліне аға, кәнчәлі ғатшаттыры, кене олаттыры. Сытыққа, көрді, ұчы, онын сәгер аға ұлыстарын өз кәппеттірі. Күнелері ұтымына, нұраң қайсаға санатын, сая әдір сүрбәттен тақсолың құлытты. Көрінен үрінен ар сарға атыр бөт бөтір ұқылықым нары соқ. Бөтін көсіз әсінде есесірді дейді, сәргей бағалайы бір оңызқай. Түрән үскай, нұлан қалдан долды ғатын, аян сұрыян асқыттыра. Ұлғы кей ұжырдыры тік кей ұтчаттыра, сұтты сүрін олыра. Жолла сұттыға олығы ғанса, ұлғы тоя үрілі қымса, оя тұтасы жауын,
Sana iyiliğin tege kansın. Üst sakı uutuyan özgâmet, dör sakı törgü sütlenmet, Urankay bir gayemmet, o saldım oluğun törbem tığınan, olan kulağına koyduk koyduk, kersen gerek tepkip oldum. Bilgi büyüğü dilgide Soltan Toskola tıgar ekskursiyalarabın, Şüverah Bilgi Kıhat'ın ustun Sergey Stepanovich Vasilyev, Paragonskay ayırnaların tula gen. Саха таланнах бейеді. Бүдін өршесіні дейтілі Сергей Степанович Василев Барагонскай. Тыңчы тоғыз сүйсіуін сәтті сыллаға бұлаған үйі сүрбі бес күнігер бұрған бастығы ұлуғын сұлтын хелегер бірі бастағы сайлық аласқы әлбақ ола жадыңы ұлға түрәбіді. Тыңчы тоғыз сүйсірбі сыллаға 13 сағығар үскола үйеріне кейдбіді. Ол кәнні сүрбі алтта сыллаға жүкуіскегі Пет техникумы үйерінер. Кихин ағыз күрілақ болықтақ, Кылысты кылбаңны оңнықтақ, Арлыер күстік жәрекәнін ұлықтақ, Үйелері үрдінен қардыланы ехтақ, Кихи өңнек болықтақ. Сайлық сағытықтан, алас тұтықтан, Сәңай ғачымдар бәт болылағынан, Саман сайын кәл бәтін дағынан. Кыра аға аза солынан, Кыра кірсі айуламмат болағына, Кірпай қар түшпәтін дағына. Келәк, кәмедімет кіскілләк, Кәдеттен кәді планета болын, Кен халан келі есіген, Кені рәчімләдің зейбет. Аға, әлбәді бүтірін күн. Аға, әлбәді сүппет ұғырия. Барыда ағалар ирин. Үйелері үрдінен өлчі кәтен, Сұрыя халлар бұт айымнылара, Алар бұт алаға. Бігеға өлті қолабыр болын, Үйесас тұхары халыға. Оғын дұмыстан болыңын, Абатшы бадаранымыздан, Үйенікі үйірі болыңын, үшінер күнгіранын. Тәрәбіт дайдығыр бігеға, Дәңнергір әйді аңыз ас, Әтәрістағы жерін әлбектірі, Үрдік тұтуған үкші өктірі. Тәрәбіт құлды құрайдыр, Дәңнен түйен кілімнен әғірдірі ағары. Сергей Степанович Васильев, жол тонады. О, дұрарыңа алыр. Қай, дай өлі. Дұрыш. Абы дей, дұрып қоясы болды. Ағының лайқа. Абыла, келеді кімге алыр осын? Жолла ұлықты бұнан ұралыны яғын әрі? Барызақтың күлі дейқа, барызданген күлі оққа. Манна парқаты тұту оққа, арғылы солларыққа. Манна жетеліктен ұлғайдың, манна хатын ұлғайдың. Манна сүвекке дербейдің, манна талақ ұлғайдың. Әдәрі үтчәт нергейен, ұлғы тұғы тақсығы, бүгін жаны тәрейен, ойын күлі әсіл жағы. Қарайысар ясымды қолағы, ебін дойдылақ бір, поэт, публицист, ачеркист, ұсытыры сойуын, ұсырияшыларын сойуын жүрені, Сергей Степанович Василев, олығын, әйір бәркен, кемік өреттеге, тағарынды, оны пропагандаға, болған тұтын ұрыпты. Кіні инициативатының бастығы Василия Атынан Василевскай дейбілін арқылы Василевскай ағылы бұл ұсқолан сағыланыптыра. Сергей Степанович Василев Атынан нәйректі бігі үдіктік тұтабы, кіні Атынан ұлысты бар, оны қонуғыр құттос қолыпы мен Сергей Степанович Василев Атын сүйдер, бүн кейбен сүйдер сүйдер әдеме әйлері күлеге болынлар. Онтон түнчі тоғысыз ағуан үсіллаққа сақатылың литературатын ұчутала Раиса Риясовна Кулаковская. Оны ұчыларды бұна тәлі көрінілақты Маннуля Лисылджын педсоветкі әті келдерінлер тұқтен бейгіз құлабытыр лауреат атын бастың көпісіне әліққаген әті келбіті. Ол ұны ұлы ұран нонно отут алты көпісіне білеген бейгі өз құлабытын бітерен республика арас сәддерігер олар-олар үлелілді. Түнші 900 ағуын үсілдаққа бастықы лауреатынан бұл бұта Степанида Ардакова кені бәбеті кәлін бұлғалтыр едерін бұта Оскола самоуправлениеттіні бір самай шағылқай салаятыда дәрі білген жүкізге тұраққа олырар. Ағуын үсілдаққа екес лауреатынан бұл бұта Ирина Романовна Едрахинская кені Осколыны бітерен баран сақатылын литературатын ұчыталы болан бүгінгерлі бәз құлабытығар үләлі сылдар. Бұл құрды құлыбыра кен ветеринарий дәтін ұлып бұта
Bu bulana Mesnika Vladimir Vladimirovichin oluqtaq avtor Ekaterina Mesnikova Karavola, kedi bula texnikaskaya nauka kandidata. Kellim kırıstı bitilmen kölge. Kellim ulu Novgorod korakka. Droba ilmin, droba Novgorod. Min kellim heqa is surağa maqtılğanınan. İyem ağam dolgu yutunan. Min kellim sayılı kabe maqtılğanınan. Sanam onam utatıdınan. Здравствуй, Ильмень. Ты помнишь их? Огневых, молодых, живых. Их ночной боевой переход. Как трещал под ногами лед. Как коварно яснел небосвод. Приближая зловещий восход. И внезапно на лед бомбы, бомбы терзали лед. И хлистал, и сметал металл. И стонал, клокотал ал. От огня и от крови ран. Ты мой Ильмень, седой ветеран. Әйеға, күрджаға, сұлу үлмәңе, әлбәқтер әміскі бомбаға түбәхіннәр, әңкілің мұскар қағыты қалбыттыра, кенілер олылар қыланыйлара, әсті аққа қабара, көйінің әр арқағылара, күргіз сұлан ұстын қылады бұта, сүрі төлінің бұғынан дұры хай бұта. Не забудешь ты, священный Ильмень, те года, когда твоя вода обжигала муками людскими и ржавела кровью, как руда. Памяти неизгладимые, те, что сжав копье или булат, бились до конца, за край редимый, гибли, но не пятились назад. Здравствуй, легенда овеянный Ильмень, гордость и слава российской земли. Вновь повторяя с небес твое имя, клином плывут над тобой журавли. Как ты молодо выглядишь, Ильмень, словно волны не морщила боль, а давно берегами своими принимал за отечество бой. На блокадном посте Ленинграда под Москвой в партизанских лесах ты громил ненавистного гада. Ты огнем и железом попах, а когда было синему, круто, Синисея и Селены с тобой, братья русские, братья якуты, и верны сроднились судьбой. Старый Ильмень, ты помнишь их, огневых, молодых, живых, их ночной боевой переход. Как трещал под ногами лед, как коварно яснел небосвод, приближал зловещий восход, и внезапно на лед бомбы, бомбы терзали лед. И хлестал, и сметал, метал, и стонал, клокотал, ал от огня и от крови ран. Ты мой Ильмень, седой ветеран. Это был не восход, ад, не вперед, не назад. Жаркий утопал, умирал брат, а над Леной рыдал снегопад. Земляки мои, братья мои, сколько вас полегло на льду, и живыми ушло в полыни в грозовом фронтовом году. Каждый свое вспоминал в этот вечер, дальний, родимый Алас, мать и отца, чьи-то нежные плети, губы, сияние глаз. Все до войны они мирными были, все их сдружили бои, все они в веру единой жили, верили в силы свои. Да, до победы они не дожили, не возвратились домой,
о врагах заботясь, отомстили те, кто продолжил их бой. Мы им сегодня поклонимся низко, мы им возложим цветы, и мне покажется у обелиска, с нами стоишь рядом ты. Билеги Кабушевке Хамза Ахмед Екатеринча, он Абасуллахтан Саламата, он там Дмитрий Михайлович Кабушевкин, Советский Союз, Героя, генерал-лейтенант, профессор технической науки, доктор Дара, кине Советский Союз, Героя Белорога, был Бедеймет Вехен Баран, Эстер, Арас, Накас, Кавалан, Баратан, Тулуян, Бетин, Иена Петуга, Белиниля, Костюм, Бухину, Кате, Бединия, Герой Болгата. Кенили, Дойтутун, Таннарарагар, Бо, Эстеоктер, Деки Булан, Онно Хулус Падыргар, Арастан, Көрдехен Дағаны, Куттан Дағаны, Көрбектерен, Кенил, Бартын Тулуян, Я, Родиной и честью не торгую день, Этен Турар. Онтон иннен кайен албаккалар, бу генералы, олын нютымны тер тахарандар, бу канцлагыр, ол бургар, түрлі уынан торын кутандар, торын өдір біттірі. Бу Кабышевске Хамсахын бігіге республика бігігер сағарды хоғыз тәрілден ехер, бігіге ілін әгәддяғы ұлғыз күтігар, Çöpçüge, tahtaga, amma uluslarga bağlılar. Bugün bende bu bihini gitti bu amma tahtta. Onu çöpçü, Karpışevski Hamsahar'ın oğulları kadar duranlar. Bihigi 2019 yılında Ahtan Sağlamın dostları bu sahibi yandı hıcağı. 19 bu İlmen köyüge 40 yıldıge duruydu, oktuğu, boyutta kıhıl zinami olan Bu ilmen köyünde beyleri kıttı, birke temin bide. Bu brigada olumlu sütbe yüz kümüge, ağa döndü kümüs keçilerin kümüge, seriye giren bastakı onda bütöğü katakatıya giy bide. Onun bu buz namelere kinleri gitti manna birke ilmen köy tügeğer temin bide. Onu birke kopiyatın oğuturumluk, bu Петербург ораттан ағалан, манна таптаға, аммаға, чөрапчыға, мәя қағаласқа, манна ұрыс алтын бұрғылыға, намуға, горнаға бүлігі, еха бүлігі, юрбаға, сұлтарға, итчәхеттенбіп, бұл ұзнамия тәрібі сеттеліктен түмсенгі бұл тәрәхім ұғылдан, чөрапчыр юрбтан 4-9 кейлер делегасия, онтан Bu bihige Aras Uluslar'tan Mustanlı'nın olumlu sülbe üstünlüğe Starı Ulusa'a ağı önce kehi diyemet onunla kıtkırlığa geliyor. Peki ana panasiyonuna ılsan bu tereyahini manna Ulusa'dan çirgen bu basiliye beyti törevi çirgen otogat gelen manlık bihige Bu ilmen köyüge falan kendimi tümlükün kutluk bola nerelerden daha hastalığı. Bu olsa ulaşan terehin gen sanalığın bu ulusaldan ele gene bol bakka, sohtere gene bol bakka. Bilgi sakalık canı bütün bu ulaşan ilmen köylerle köprülüğü